енді турнирімізді жалғастырамыз. 6-шы жүпті 57 келі салмақ дәрежесіндегі жонгерлерді таныстырамыз. Көк бұрышта Ерзат Нұрлан Оулы, Қырғызстан. Қызыл бұрышта Талғат Жұмағалиев, Қазақстан. Өкілі, ол панкратионның әлем чемпионы, ол ММА гамма нұсқасы бойынша әлем чемпионы. Оның жеке рекорды 9 кездесуде жеңіске жетіп, 4-10 жеңілген болатын қошеметтен қарсы алыңыздар. Талғат Тәке Жұмағалиев, Атырау, Қазақстан. Рефери Ақлеу Әскербайұлы. Менің көк бұрыштағы жауынгерге салмақ өлшеу рәсімін бұзған үшін рефериден ескерту. И желтую карточку зарабатываю. Напомню, Нурлан Оулы за то, что превысил лимит. Она легчайшая в своей категории, 59 килограмм. Взвешивание. И поэтому этот поединок для него стартует желтой карточкой. Три раунда по 5 минут. Все так неизменно. Пойти как Нурлан Оулы. Жумагалиев держал руку высоко, поэтому блок был, защита была на месте. Вот Жумагалиев, наверное, один из самых опытных бойцов Тараутской области. Шатиев. Также в стенах Алексей Шаехман. Турнира. МММА челлендж. Из ударов Талғат Жумагалиев, ну, Нурлан Оулы назад сразу же разорвал эту дистанцию. Отличная была задумка от Жумагалиева. Мидл кик и тут же прихватывает ногу. Есть перевод. Удерживает своего оппонента в гарде. Талғат Жумагалиев. В целом спешит некуда на самом деле. Позиция выгодная. Здесь главное показывать активность, потому что Скрубайло один из тех рефери, который не будет, наверное, давать может долго времени. Долго давать. Будет смотреть на бездействие партии, скажем так. С этой точки зрения, наверное, правильно. Потому что контроль, ради контроля на самом деле не нужен. Но здесь Талғат показывает активность. Носит удары. Пытается вырваться из гард, из партера. Ерзат Нурлан. Необходимо только лишь
удерживать эту позицию, наносить удары, возможно, даже пытаться пройти гард. Может пройти защиту одной ноги, затем второй. Удастся ли это сделать? Не особо спешит, на самом деле, Жумагалиев. Девять побед и 4 поражения за плечами Жумагалиева Талгата. И 5-0. Именно такой рекорд у Рязата. Короткий локоть. Еще один от Талгата Жумагалиева. Близок к тому, чтобы занять позицию бокового контроля. Что-то силу ног пытается все-таки удержать защиту свою гарда. Неужели сейчас будет Химура? Мирза пытается атаковать левую руку своего оппонента снизу. Ерзат Нурланло. Чемпион Казахстана, по-моему, сам. Отлично. Переходит в позицию бокового контроля. Талгат Жумагалиев. И маунт забирает. Отлично. Нет, нога все-таки еще осталась. Да, не совсем, наверное, полный маунт. Да. Но тем не менее. Часто, кстати, выступает Талгат на соревнованиях по грэплингу. И это дает, конечно же, о себе знать. Ну, нельзя забывать про удары. Бойцов ни снизу, ни сверху, пока удары не нанес за это время. За время контроля. Нет, они были, конечно же, но не так много, как хотелось бы, да? Снова в гарде. Правильная тактика, на самом деле, для Талгата. Почему? Потому что не забываем, что есть желтая карточка, да сразу же минус один балл. Здесь Талгат выигрывает со счетом 10. Ну и у Ильзада есть 8. Есть 8 уже. И мы ждем начала второго раунда. Жекпе-жекті сары карточкамен бастаған болады, естеріңізде болса, Ерзат Нұрланұлы және алғашқы раундты толықтай ұтылып қалды, бұны барлығымыз да түсініп отырмыз, сондықтан қазір қалған екі раундта Талғат Жұмағалиевтен Ерзат Нұрланұлы бір бас жоғары болу керек. Егер тым болмағанда қазір бір раундты дәл осындай мәнерде өткізіп, өз еншісіне жазып кететін болса, Талғат Жұмағалиев онда жеңіске бір қадам жақындай түседі. Естеріңізде сала отырайын, Ерзат Нұрланұлы сары карточканы тиісті салмақты көрсете алмаған үшін алған болатын. Көрсетілген лимиттен 2 килограмм салмағы асып кетті, яғни 57 келінің орнына 59 келі көрсеткен болатын. Және дене бітімдерінен де байқап отырған шығарсыздар, Ерзат Нұрланұлы қарсыласына қарағанда денелі. Барлығы дайын, біз екінші раундты күтеміз. Талғат Жұмағалиев, Ерзат Нұрланұлы. Жұмағалиев өзінің күрестегі басын алғашқы раундта толықтай қолдана алды. Қазір енді Нұрланұлы барынша есе қайтаруға тырысатын болады. Екінші раунд. Сол аққа Ерзат Нұрланұлы бірден қазір қарсыласының сол аяғының сыртына айналып өтуге тырысатын болады. Ыңғайлы ауыр соққы жасаудың амалын іздейді. Міне, айтып үлгерген жоқпын. Бірден алыстан жақсы серия ұйымдастыра алды. Оу! Керемет. Жұмағалиев сәтті қолдан алды және, иә, алғашқы раундтағы әдісін қайталады.
өз дегеніне жетті. Қазір тейкдаун және партерде барынша енді қарсыласын қинауға тырысатын болады. Жалпы Нұрланұлының бір шаршағанын байқап қалдық, бірақ Талғат үшін де әрине өзінен денелі әрі қарсыласын жерде ұстап тұруы оңай шаруа емес. Қазір арқада жатып күресіп отырсатын болдым. Я міне қазір өздеріңіз байқап отырсыздар, тіпті үш бұрыш әдісін жасап көрмекші. Гардты айналып өтеді. Алғашқы раундта айналып өткен еді, бірақ жөнді түсу шабуыл ұйымдастыра алмады. Міне көрдіңіздер ме, ал Нұрланұлы болса біртіндеп біртіндеп октагонның торына қарай қашып үлгерді. Бұл әрине ұтымды позиция қазір қырғыз спортшы үшін. Арқасымен тіреліп аяққа тұруға тырысатын болады. Жарым минуттай уақыт артта қалды. Иә, бұндай мәнерде жекпе жек өткізу бұл керемет сондай бір функционалдық дайындық қажет етеді. Егер бұлай жалғаса беретін болса, онда ең алдымен функционалдық дайындық алға шығатын шығар. Өте жақсы демалады, қаршамай өте жақсы позициясын жақсартуға жақын қалды Талғат Жұмағалиев. Фулмаун, иә, қарсыласының үстіне отырды, ұстап қалуға тырысу керек. Ай, жоқ, октагонның торын қолданып қазір көрдіңіздер ме, Ерзат Нұрланұлы аудару әдісін жасап үлгерді. Міне дәл осындай сәттерде физикалық тұрғыдағы айырмашылықтар байқалып отыр. Көрдіңіздер ме, салмақ тиіс салмақты көрсете алмаған Нұрланұлы еш қиындықсыз қазір үстінде отырған Жұмағалиевті лақтырып келіп жіберді. Жұмағалиев не көздеді бұл жерде? Қолға ұрту әдісін бе, әлде аяғын шығарып алмақшы ма қарсыласының астынан? Әзірше Ерзат жөнсіз шабуыл жасаған жоқ. Өте жақсы, өте қауіпті соққы және бірден аяқ қамтылды. Ай, бұл жерде Талғаттың қателігі әрине. Талғаттың қателігі шыны керек. Және қарсыласын жерде ұстаймын деп Жұмағалиев әбден шаршаған сияқты. Екі минуттай уақыт бар әлі. Қазір енді Ерзат Нұрланұлы есе қайтару керек. Жақсы, міне соққы жаудыра бастады. Партерде күреспен жөн санаған екен. Жалпы греплингті қатты жақтырмайтын байқап отырмыз бұл жігіт. Бір жарым минут. Алла, Талғат Жұмағалиев греплингте өзін өте жақсы еді. Екпен соққа жасауға тырысатын болады. Иә, біртіндеп міне октагонның торына да жақындап үлгерді Талғат. Бірақ керемет қысым қарсыласына бірде бір сантиметр кеңістік бермей қазір басып отыр Ерзат. Бұның барлығы жақсы әрине, бірақ қырғыз спортшысына соққы жаудыру керек, өзі де түсініп отыр. Әзірше оған Жұмағалиев мүмкіншілік берер емес. Соққы жас секіреді ме тағы соққымен бірге Ерзат Нұрланұлы? Иә, міне тағы да Жұмағалиевтің қателігі. Қазір Ерзат Нұрланұлы қарсыласының арқасына шығуға жақын қалды, бірақ иә, қалай дегенмен греплингте тәжірибенің аз екені байқалып қалды. Қазір Талғат Жұмағалиев тіпті соққы жаудыруға мүмкіншілік алды. Сақ болу керек әлі. Иә, раундтың соңында өте маңызды әдістердің бірі. Раундтың соңы және басы сөзсіз Жұмағалиевтің еншісінде. Қалған 15 секунд әрине жерде ұстап қалуға тырысу керек Талғат Жұмағалиев. Бірнеше секунд және Талғат қазір ашықтан ашық жай қарсыласын жерде ұстап алуда, ұстап алуға тырысады. Иә, өте көп күрес, греплинг бұл жекпе-жекте, ол заңды да шығар. Нұрланұлы аяқта тұрып өзін өте жақсы сезінеді. Соққылар ауыр, денесі мығым, сондықтан Жұмағалиев барынша өзінің басымдықтарын қолдануға тырысатын болады. Дәл
осы жекпе-жектегі сары карточканы ескеретін болсақ, онда үшінші раунд қарсаңында тең бойынша Жұмағалиев төрешілердің карточкаларын алда келе жатыр. Заключительный третий раунд этого поединка. Жумагалиев и Нурлан Нула все так же неизменно. Второй раунд видится достаточно близким для двух оппонентов, для двух спортсменов, для Жумагалиева и для Нурлан Нула. Посмотрим, что же покажет последний третий раунд этого поединка. Прессингует своего оппонента. Ирзат. Отличная атака от бойца из Кыргызстана. Тейкдаун, но без особых проблем делает тейкдаун, но шея осталась в захвате, удастся ли сделать гильотину. Ждем, что же сделает. Я так понимаю, что он уже вне опасности. В этом и заключается риск, наверное, делать гильотину снизу. Потому что если твой противник теперь вырвется, здесь, наверное, провести свип, скорее всего, или занять позицию фулмаута. Вот теперь уже есть возможности, потому что контроль двумя ногами, но встает на ноги. Ирзат Нурланулла. И у нас поединок продолжается. Больше, наверное, напоминает грэплинг с элементами ММА, скорее всего, нежели ММА с элементами грэплинга. Скажем так, оба спортсмена, потому что любят бороться. И тейкдауна. Заходит за спину. Здесь, конечно же, крайне важный момент, потому что если Алхан пропустит тейкдаун, мне кажется, снизу, но третий раунд Ирзат может выиграть. Даже с учетом желтой карточки, напомню, в первом раунде я говорил об этом, что минус один балл у спортсмена из Кыргызстана. Третий раунд должен Алхан выиграть, вырвать буквально победу. Второй раунд был близкий, даже если предположим, что Ирзату могут отдать второй раунд. Не то, что даже могут, но, наверное, будет правильно, да? Есть тейкдаун от Нурланулла. Но удержать в партере не получается. Вот сейчас возможность есть, потому что сетка октагона. Больше уходить некуда. Забирает спину. Будет ли позиция бэкмаунта. Разрывает этот захват Жумагалиев. Будет сейчас пытаться использовать сетку октагона, чтобы встать на ноги. Девяносто секунд до окончания третьего раунда. Да, сколько ударов занесли за этот раунд, неинтересно. Оба такие стилистические, наверное, похожие спортсмены. Ирзат и Талгат. Вот сейчас, да! Минута остается. Теперь нужно Талгату самому провести тейкдаун. Либо же
насчет своей ударной техники забрать последние минуты этого поединка. Нет, зачем? Не стоило бы это делать, на мой взгляд. Совсем верно. Это и будет ждать, наверное, Ерзат. А вот попробует попоксировать. Круанула, либо же здесь несколько точных лоу-киков. Почему бы и нет? Вот эта минута сейчас. Как это судить? Как это оценивать? Для меня вообще непонятно. Леонид Финч отвечает таким же коленом в корпус. Жумагалиев Талгат. Пытался сейчас провести через Петро. Есть такой перевод, но теперь вот правильно. 20 секунд остается. И это, мне кажется, можно засчитывать как за контроль, как за тейкдаун. Особенно сделанный в концовке, не то чтобы раунда, а в концовке поединка. 5 секунд до окончания этого поединка. И финальный свисток должен сейчас прозвучать, да. Ну а мы ждем результатов этого поединка. Оставайтесь с нами, не отходите далеко от ваших дисплеев. Крайне, наверное, напряженный поединок. Да, мало было ударов, мало было нокдаунов, как в предыдущих поединках, потрясений, но с точки зрения вот именно загадки, кто же этот поединок один выиграл. Думаю, на данный момент, наверное. Да и плюс не забывайте, что это первый поединок из прошедших, который дошел до сидюйского решения. Совершился ничего больше.